Адам көркуші берек, соның ішінде қыз келіншек біткен, үстеріндегі киімі жаңарса, көңілдері бір-бірлеп қалады, ажарлары кіріп, мінездерден жұмсай түседі. Бүгінгі сыйлық мына қыз келіншектерге солай әсер етті. Жағдайлары жетсе, бұлай елдерде замандастары секілді көйлегін күнде жаңартып отырар еді. Қыс мезгілінде сырт киімнің сыйға тартылғаны орынды болды. Мұндай қайырымдылық акциясына алғаш қатысуым, сыйлық үшін рахмет айтамын. Сырт киімдер қымбат қой, өздігімізбен сатып алмас едік. Зейнетақымыз оған жетпейді. Мына жігіттерге алғысым шексіз. Кезінде отан алдындағы борыштарын абыроймен атқарды, енді бейбіт елімізде азаматтық борыштарын атқарып жүр. Биыл Ауғаннан кеңес әскерінің шығарылғанына 31 жыл, оған қоса осы қайырымдылық акциясын ұйымдастырған жауынгерлік бауырластық қоғамдық бірлестігінің құрылғанына 10 жыл. Ардагерлер мерекелік көңіл күйлерін осылайша өзгелермен бөлісіп жатыр. Біздің ортамызда Ауған соғысының ардагері Сүйіншәлін Алтынбек деген жігіт осы саудамен айналысады. Сол осы саудамен айналысқанда өзінің қолындағы қорынан бізге бөліп береді. Осы өзі көрінгісі келмеген болған, бірақ енді осы біздің қоғамымыз арқылы ол өзінің жүрегіндегі несін білдіріп жатыр. Солай осы мына енді биыл мына әйел адамдардың көрткісі 8 март жақындап жатыр, соның әйелдерді құттықтайық деп осындай шара өткізіп жатырмыз. 30 күртеше берілген, бүгін 14 қыз келіншек киінді. Бірінші топтағы екі әйелге сыйлықтары үйлеріне жеткізіледі. Киімдердің бір сыпырасы Қандағашқа жөнелтілген. Сыйлыққа ие болып жатқандардың барлығы қалалық әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінің есебінде тұрған отбасылардан. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.